Қарағанды облысының Қарқаралы ауданында ішімдіктен түбегейлі бас тартқан ауыл бар. Мұндағы дүкендерде алкоголь дүкені мүлдем сатылмайды. Той томалақта арақ шарапсыз өтеді. Соның арқасында соңғы 3-4 жылда мұнда бірде-бір қылмыс тіркелмеген. Ал жастары спортқа бейім, кәсіп ашып жатқандар да қаншама. Бірлігі жарасқан ауылдың тыныс-тіршілігімен тілшіміз Руслан Нұрланұлы танысып келген болатын. Қарабұлақ ауылындағы ең үлкен дүкеннің иесі Дина Төлегенова бизнесін 3 жыл бұрын бастаған. Содан бері ішімдік сатқан емес, одан табысым еш азайған жоқ. Керісінше еселене түсті дейді кәсіпкер. Ашылғаннан бері арақ, темекі сатпаймыз, насвайда сатпаймыз. Жолдасымыз екеуміз солай шештік, ашқаннан бері адал еңбегімен жұмыс істеп деп. Ішімдіктен сап тыйылған ауылда оң өзгерістер өте көп. Соңғы 3-4 жылда мұнда ешқандай тәртіп бұзушылық, қылмыс тіркелмеген. Бірақ босаңсуға болмайды. Алдын алу жұмыстарын ақсатып алмау үшін учаскелік полиция инспекторы күніге ауылда бір аралап шығады. Ішімдіктің көп қылмысқа әсері негізі ішімдік қой. Отбасылық жағдайда да енді қазіргі бір 3-4 жыл болды бізде қылмыс тіркелмеген. Бұл ауыл өзі ішімдікке бейім болмағаннан кейін сол өзімізді жариялауға сөйтіп, ішімдіксіз ауыл ретінде жариялауға ұсыныстар түсті. Соны қолдадық және ауыл жастары қолдады. Қарабұлақ ауылында қазір 500 адам тұрады, соның 30%-ы жастар. Көпшілігі спортқа үйір. Ауыл командасы облыстық тіпті республикалық жарыстарда топ жарып жүр. Спорт кешенінде күрес, волейбол және жаттығу залдары жұмыс істеп тұр. Үлкен кісілер зиянды заттан аулақ болыңдар дейді, жол амандар, спортқа қатысыңдар, спорт денсаулық кепілі деп көбінесе айтып атады. Алақандай ауылда кәсіпкерлікте жақсы дамып келеді. Жергілікті фермерлер бірігіп жыл сайын үздік бизнес жоба байқауын жариялайды. Басты талап ауыл тұрғыны болу керек. Жеңімпазын өздері анықтап, қайтарымсыз қомақты қаражат береді. Сол жобаның аясында биылға дейін 2 жоба сәтті жүзеге асты. Біреуі шаштараз қызметін ұсыну болса, екіншісі наубайхана жұмысын ұйымдастыру. Одан бөлек биылғы жылы ауыл Алматы жобасы аясында ауылдың 3 жасы әрбіреуі 5 миллион теңгеден несие рәсімдеп бүгінгі күні сол несиелерін алып өздерінің жұмыстарын жүргізуде. Шалғайдағы алақандай ауыл тұрғындарының бүгінгі тірлігі көпке үлгі. Жұртты осылайша ұйымдастырып, тың бастамалармен көпшілікті таң қалдырып жүрген жас маман Аслан Рахымбергенов биыл республика бойынша ең үздік ауыл әкімі атанды. Руслан Нұрланұлы, Бекзат Сәбитұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қарағанды облысынан.